Достар, сәлем, қалдарыңыз қалай? Менің есімім Спанкулов Маулен, мен кредит заңгерімін. Бүгінгі біздің видеомызда мен сіздерге осы банкротство туралы айтып кететін боламын. Осы банкротствоның заңы бізде қабылданды осы наурыз айының ішінде, и сол күшіне енген болатын, и сол кезден бастап банкротствоға адамдардың барлығы тапсырып келе жатыр. Осы адамдардың барлығы қазіргі кезде тапсырып келе жатыр, бірақ 90% осы банкротствоға бүкіл тапсырған адамдардың барлығы қазіргі кезде отказ алып жатыр. Примерно бір 5%, 10% ғана одобренияларын алып жатыр. Мен сіздерге қазіргі кезде мына жақтан экрандарыңызда сайтты көрсетемін. Бұл тазалау сайты деп аталады. Сол сайтта полностью ол жақта қанша адам уже тапсырды, қанша адам отказ алды, қанша адам одобрение алды, соның барлығы шығады. Ол сайттың ішінде полностью сіздердің данныйларыңыз, банкротствоға тапсырсаңыздар, иындарыңыз, аты жөндеріңіз, қандай банкке қарызсыздар, қандай суммаға дейін, в общем, соның барлығы сол сайттың ішінде бар. Жаңа айтып кеткенде, осы наурыз айынан бастап барлық адамдар осы банкротствоға тапсырып жатыр. Наурыз айында тапсырған, апрель айында уже одобренияларын алған, и енді осы октябрь-ноябрьда уже полный банкротствоға өтіп жатқан адамдар қазіргі кезде бар. Солардың документтері менің қазіргі кезде қолымда бар. Уже 5-6 адамды уже біз толыққанды банкрот қылып тағайындадық. Енді қазіргі кезде олар счеттарын барлығы ашылып, коллекторлардың звоноктарын барлығы тоқтап, в общем, былай айтқан кезде қарыздардың барлығы кешірілді. Банкротствоға негізі ең басында наурыз айында бүкіл адамдардың барлығы тапсыра берген болатын. Ол дегеніміз банкротствоның талаптарына келе ма, келмей ма, олар полностью қарамай, просто алып банкротствоға барлығын тапсыра берген болатын. Қанша қарызы бар, оны көп адамдар біле бермейді. Кейбір адамдар осы Каспийында даже ода қарыз болса, микроқаржы ұйымдарында қарызы болса, ол тек қана Каспийда ғана банкрот етем, мынаны банкрот етпеймін деп былай айтқан кезде осы заңға байланысты ақпараттар жетіспегеннен кейін, білім болмағаннан кейін олар көбісі отказ алып жатыр. Сол үшін достар, банкротствоға келетін талаптарға келетін болсақ, мен сіздерге ол жақта самый главный бір-екі ғана талаптар бар, сіздерге соны айтып кетейін. Ең бастысы бұл жақта ол ең бірінші талап 12 ай просрочка болу керек. 12 ай просрочка дегеніміз кейбір адамдар түсінбей ма, мен білмеймін. 12 ай просрочка дегеніміз 365 күн просрочка. 365 күн дегеніміз 100 күн просрочка емес, 200 күн просрочка емес, 50 күн просрочка емес, 365 күн просрочка. Бұл жақта адамдар тек қана өздері ғана төлеп қоймай емес, ол жақта даже сот орындаушылар сіздің счетыңыздан ақша ұстамау керек. Банк сіздің счетыңыздан ақша ұстамау керек. Хоть 100 теңге болсын, 1 тиын уже ұстап қалатын болса, ол уже сіз банкротствоға келмейсіз. Ондай кезде сіз қайтадан сол ақшаны ұстап қалған күннен бастап 12 ай, яғни 365 күн қайтадан күтетін боласыздар. Екінші талапқа келетін болсақ, екінші талап бұл сіз банктермен полностью урегулирование жасауыңыз керек. Ол дегеніміз сіз қандай микроқаржы ұйымдарға қарызсыздар, соның барлығына сіз заявление жазасыз, содан кейін барып олардан ответтерін аласыз. Осы заявленияларды жазып, ответтерін барлығымен сіз бірақ банкротствоға тапсырасыздар. Егер де бұл заявленияларды жазбасаңыздар, немесе ответтерін алмасаңыздар, ондай кезде сізге банкротствоға отказ келеді. Үшіншіден, банкротствоға тапсырған кезде сізде имущество, яғни мүлкіңіз бар ма, жоқ па, соны қарау керек. Өйткені көп адамдар бұны түсінбейді. Өйткені имуществоңыз бар жоғына байланысты сіздің банкротствоңыз да өзгереді. Сіз банкротствоға келмеуіңіз де соған байланысты. Егер де сізде мүлік бар болатын болса, ондай кезде сіз немесе соттық банкротство, немесе реабилитацияға барасыз. Реабилитация дегеніміз 5 жылға дейін сізге график орнатып береді. Ал егер де сізде мүлік жоқ болатын болса, ондай кезде сіз сотсыз банкротствоға келесіз. Сотсыз банкротство дегеніміз өзінің аты айтып тұр, сіз ешқандай соттаспайсыз, заявка тапсырасыз, и жарты жылдан кейін уже банкрот болып тағайындаласыз. Жаңа банкротствоның 3 талабы туралы айтқан кезде осы мүлкіне көңіл бөлу керек. Өйткені егер де сізде мүлкім жоқ деп ойлап, бірақ атыңызда бір белгілі бір мүліктер қалып қалатын болса, ондай кезде де сіздерге отказ келеді. Менің осы практикамда даже менде мынандай жағдай болды, что бір кісінің атында сиыры бар екен. Оны ол өзі білген жоқ, ол сиырды баяғыда сойып жеп қойған, былай айтқан кезде. И содан кейін бар, бірақ сол сиыр үшін оған отказ келген болатын. Сондай сиыр немесе басқа бір мал мүлік, сельское хозяйство, ондай да негізі заттар банкротствоға влиять етеді. Егер де сіздерде сондай мал мүліктеріңіз аттарыңызда тіркелетін болса, оның барлығын аттарыңыздан шығару керек. Содан кейін барып қана банкротствоға берулеріңіз керек. Қазіргі кезде менің осы клиенттермен жұмыс жасағам, осы наурыз айынан бастап, соларға уже қазіргі кезде банкротстводан одобрениялар келіп, полностью банкрот болып жатыр. Рахмет, Маулен Спанкулов мырза. Мен банкрот болдым. Алла қаласа қарыздарым кешіріледі. Рахмет сізге, еңбегіңіз жана берсін.